себепті бұрын келген жоқсыз сіз осы әлеуметшілігіне? Менде тіпті WhatsApp болған жоқ. Айтқыңыз келетін нәрсені айтатыңыз. Бұны ол да біраз кеткен шығар, телеарнадан кеткеніңіз. Айтқым келетін нәрсені айта алмайтын, керісінше. Айта алмайсыз ба? Өзімді 8 жыл тентіріп жүрдім. Мен осы жүрегімді ауыртады. Ардаға көмектесіңізші, Ардаға мен ашпын. Қыздарды енді көп жазатын шығарсыз. Көп жазады, көп жазады. Өзіңізді қалай тиясыз? Өзіңізге мүмкін ұнап қалса біреу? Алла, осы сұрақты қоймай өгіргет. Мен жақсы имам болатын едім деп айтсаң. Мен мешітке және имамдарға ақша бермеймін. Пайызға ақша алмайсыздар принцип? Жоқ, қазақтың бәрі қазір құл, осы кредиттен құл болып кеткен. Мынау пандемия деген рахат бұл. Кедейлер қазақ елінде. Бұлай. Армысыздар, бүгін біздің қонағымыз журналист, блогер, өнер барысы деп айтсақ та болатын шығар. Ардақ Байғабыл, қош келдіңіз. Рахмет. Әреке, енді әлеуметтік желіге кеш қосылдыңыз. Осы соның өзінде қазір Instagram парақшаңыздың өзінде 100 мыңға жуықта қапты жазушылар саны. Жалпы үнемі өзекті мәселелерді айтып жатасыз. Не себепті бұрын келген жоқсыз сіз осы әлеуметшілігіне? Себеп менде тіпті кезінде мен асыларында жұмыс істеп жүрген кезде менде тіпті WhatsApp болған жоқ. Басшылар келіп, арада хотя бы WhatsApp қоссаңшы деген кезде, мен жоқ, маған керек емес. Керек адам маған звондап, хабарласып, өзі тауып алады. Сөйтіп талай сынға ұшыраған кездерім болды. Сол кездерді мен қазір сағынам шыны керек. Қырғаным бар ғой. Өйткені қазір өте мына әлеуметтік желі деген адамның көп уақытын алып қояды. Мен білмеймін, енді бұл сондай сұрапыл жер, сондай зиянды жер мен үшін. Бірақ менің кіру себебім, мен тағы да сол кезде екеумізді танысқан алғашқы кезім, сол кезде мен сенің танысқан кезде кірген едім, мүмкін өзің есіңде шығар. Сонда кірген себебім достарым жан жақтан сен кіруің керексің, кіруің керексің деп сөйтіп кіріп кеттік. Бір аптадай ойландым, ақылдастым. Сөйтіп әлеуметтік желіге кірген себебім басты себеп бір тек қана дінді жаю, тағы да басқа емес. Жалпы сол мына бір тамақ алып келеді ғой саған. Сол кезде ет тамақ алып келген кезде үстіне тұздық шай салмасаң ет дәмсіз болады. Сол бір тұздық болайыншы дедім. Өйткені әлеуметтік желіде мен айтайын саған, Рауан, өзің де білетін шығарсың, 99% жаман адамдардың құйтырқы нәрсесін оятатын тәрбиесіздік, керек емес, өте көп керек емес ақпараттардың ортасы деп ойлаймын. Сол жерде керек ақпараттарды тарату үшін мен саналы түрде кірдім. Осы. Енді бұрындақ сіз телеарнада істедіңіз. Сол жерде енді жаңа айтқыңыз келетін нәрсені айтатыңыз. Бұны ол да біраз кеткен шығар, телеарнадан кеткеніңіз. Айтқым келетін нәрсені айта алмайтын, керісінше. Айта алмайсыз ба? Енді бүкіл мысалы талантыңыз бар бойыңызда, өнерлісіз. Қазір сол әлеуметтік желіде, YouTube-та болсын, сізді көп көреміз. Әйтеуір Instagram-ды қосып қалсақ, жаңағы популярныйда сіздің видеоларыңыз шығып жатады. Сондай ма? Иә. Мхм. Бұл енді жаңа айтып отырғаным, телеарнадан кеткеннен кейін бәлкім осылай блогер болуды шештіңіз ба, қалай? Мен құрылысшы емеспін. Мен тағы да бір юрист емеспін. Мен журналистпін. Одан кейін жай ғана журналистпін. Мен шын енді ана религиозно практичный мұсылманин дейді ғой. Кәдімгі практикаға айналдырған мұсылман қазақпын. Бәріміз мұсылманбыз ғой, Аллаға шүкір. Сол қолымнан келетіні халыққа тәлім тәрбие, мен ақылымды бергім келеді деген емес. Мен өзімнің бойымдағы оқып тоқығанымды жастарға үйрету. Мен мысалы үлкен буындарға ештеңе нәрсе үйретіп жатқан жоқпын. Мен жастарға, мен 40-қа келдім биыл. 40-қа келгеннен кейін өзі 40-тың сегінде жеттік қой, ақыл тоқтататын кез. Сол халықтың ішіндегі қазір жас буынға бір сапалы жас буын өссе екен, қазаққа жанашыр, елімізге жанашыр, елін ойлайтын, болашақ тағдырын ойлайтын, болашақ ұрпақ не істей алады? Алаштықтарды оқысаң, алаштықтар барлығы соны ойлайтын еді. Мен сол алаштықтардың жолын қуып жатырмын деп айтпай ақ қояйын, бүйтіп әрі сөйлемей ақ қояйын, бірақ тырысып бағып жатырмын деп ойлаймын өз басым. 40-қа келдім деп отырсыз, жалпы 40-қа дейін не түйдіңіз өмірден, не ұқтыңыз, өмірдің мәні не деген? Мен өзім Павлодар облысы Ақсу ауданы Құркөл деген ауылдан шыққанмын, ауылдың баласымын. Орыс мектебін бітіргем, орыс мектебінде оқығанмын, орыс
балабақшаға бардым. Кішкене қиналған кезім болды осы оңтүстікке келген кезде. Бірақ мен әр кезде мен бала кезімізде білмеймін, сен қой бақтың ба, мен қой баққам кезекпен. Сол қой бағы жүрген кезде Ертістің жағасында үлкен бір жардың басында отырып, 10 жасымда есімде, мен 10 жасымдамын, ертең кім боламын 20 жасқа келген кезде деген бір ойлар толғандыратын мен. Сөйтіп кейін 20 жасымда бардым сол жерге. 20 жасымда не істедім, 20 жасыма дейін қайда оқиым? Сөйтіп 30 жасқа келдім. Мен 30 жаста болған кезде мен не бітірдім деген сұрақ қойды. Ештеңе бітірмегенмін да. Не үйім жоқ. Мәселе дүниеуи, иә, біреулер көп сөйлейді ғой. Мен де пендемін. Мен де дедім, мен үйім жоқ, көлігім жоқ, ештеңем жоқ. Иә, үйлендім, бірақ білесің ғой, қазір қазақ елінде үй мәселесі өте қиын жағдай. Жан-жағыңа қарайсың да, жаның ашиды қазағым үшін. Бәріне тегін бергім келеді, бірақ қолымнан келмейді. Өзім де 8 жыл тентіріп жүрдім. Сөйтіп үйіме әрең жеттім. Дүниеуи жағынан мен өз басым бай емеспін, бірақ маған жетеді. Бірақ адами жағынан мен әлі күнге дейін, адамгершілік жағынан әлі күнге дейін дамып келе жатырмын. Иншалла дамимын деп ойлаймын. Өйткені оған тоқтау деген жоқ деп ойлаймын. Және сол дамығанымды жастарға бергім келеді. Бүгінгі ардақ осы, міне 40-қа келдік. Әлі де мен тоқтамаймын. Алла ғұмыр беріп жатса, мен осы жолда жүремін деп ойлаймын. Сіздің енді дайырыңызға көп хаттар келетін шығар. Не жөнінде сұрайды сізден жалпы? Өте көп хат келеді. Мен маған жазады ғой, сонда жауап беремін ғой енді. Жай ассалаумалейкум, уалейкум ассалам деп жауап берген өзінде мен сіз жауап бермейді деп ойлайтын едім. Қанша адамға жазамын, мен ешкім жауап бермейді, сіз ғана жауап бердіңіз деп жатады ғой. Енді бұл орынды нәрсе. Менің істеп жатқаным орынсыз екен де олар үшін. Ерсі болып көрінемін, таң қалып. Мен айтамын, неменеге таң қаласыз? Егер де мен сіздерге жауап бермесем, ертең мен Аллахтың алдында жауап беремін. Мен осы үшін келдім әлеуметтік желіге. Сіздерге жауап беру үшін, сіздерге көмектесу үшін. Қаншама қайырымдылықпен де айналыстық Алланың қалауымен. Әйтеуір қолымнан не келеді соны жасау ғой менікі. Бірақ сұрақтардың енді 95%-ына жауап беремін. 5%-ын жауап беремін. Өйткені ішінде құйтырқы сұрақтар бар. Сыни сұрақтар бар, қанды ішетін сұрақтар бар, тағы да басқа сынайтын сұрақтар бар. Енді оларға жауап беретін кездер де болады. Мен видеомен, постпен жауап беремін, бірақ жеке оларға жауап беремін келмейді. Көбіне сұрақтардың көбісі ардағаға көмектесіңізші. 80% шығар, Рауан. Мен осы жүрегімді ауыртады. Ардаға көмектесіңізші, ардаға мен ашпын, мен балаларыма тамағым жоқ, киімім жоқ деген оқисың да, жазушылардың, маған хат келушілердің осындай көптігі болғанына қынжылтады, жүрегім ауырады. Карантин уақытында көмектестіңіздер бір? Иә, Аллаһ қаласа. Жасап. Бірақ көмектесемін деп көмектескен жоқпын. Бір бауырымыз маған 50 000 теңге берді. Ардақ, сен ауыл жақта тұрасың ғой. Сол жақта енді кішкене жағдайлар төмен адамдар бар шығар. Бір көмектесіп жіберші, осыны таратып жіберші, тамақ аласың ба? Бірақ видеоға түсіре салшы, ренжімесең. Мен өзімнің Facebook парақшама салам дедім. Мен айттым, видеоға түсірмей ақ істесе бола ма? Мен маған сенесің ғой. Жоқ, мен просто салғым келеді деді да. И жарайды, мен бала шағамды алдым да, келесі күні екі ұлымды алдым да, соны көмектестік. Соны видеоға түсірдік, сол Facebook-ке шықты. Содан кейін, Ардақ, сен де өзің Instagram-а салсаңшы деді. Сөйтіп, жарайды, мен сала салайын дедім. Содан халық деген қалай көмектессе болады деп өзінен өз көтеріп, мен соны жасаймын деп еш, мен Аллах куә ғой, оны жасаймын деп ойлаған жоқпын. Сөйтіп счет сұрады, ана мұны халық куә, мен счетымды жариялаған жоқпын. Мен айттым, дайректке маған жазыңыздар. Кім деген маған дайректке жазады, тек қана соған өзімнің жеке счетымды беремін. Солар ғана лақтыра алады, басқаларға мен жария, міне менің жеке счетым, маған лақтырыңдар деген, мен одан қорықтым. Неге қорықтым? Мен игер алмаймын деп қорықтым. Өйткені мен адам жалғызмын ғой, адаммын. Ол үшін үлкен команда керек. Бір айдан кейін кәдімгідей 10 шақты командам жиналып қалды. Былай еріктілер дейміз ғой. Бірақ жұмыс оңай емес, халықпен жұмыс. Қанша отбасын қамтыңыздар сіз? 1000-нан аса. 1100-дей жуылап қалды. 8 миллионнан аса ақша кетті. Енді екі тілде еркін сөйлейсіз. Дауысыңыздың мәнері жақсы. Оқыған кезде бір Аллах берген дауыс қой. Актерлікті оқыдыңыз, иә? Актерлікті оқыдым, иә. Сонда спортқа да жақынсыз, өнер барысына қатыстыңыз. Иә. Бір бойыңызда бірнеше өнер бар. Енді әр қазақтың
ер азаматтар сондай болу керек деп ойлаймын өз басым жан-жақты. 8 қырлы бір сырлы емес, 29 қырлы 18 сырлы болу керек деп ойлаймын. Серімін деп есептесіз өзіңізді? Мен жасым сер жігіт дейді сізге. Қыздар жағынан ана әйелдер қауымының қызығушылығы сізге жоғары сияқты. Өткені жоқ деп айтты. Керемет әңгіме айтасыз. Дене бітіңіз бар енді. Солар. Қыздарда енді көп жазатын шығарсыз. Көп жазады, иә, көп жазады. Өткені енді көркем мінезді, сабырлы, ұнайды ғой деген. Мүмкін, жазатындар көп қой, бірақ қарындасым деп бастаймын. Сол кезде өз қоя қояды. Өйткені девушка немесе сіз кімсіз деп жазсаң, ол басқаша түсінеді да. Қарындасым не болды сізге деп бастаған кезде ол өз ақ түсінеді. Ардаққа жазып, бет алып жазып қажет жоқ екен ғой дейді. Мен діндегі адам болғаннан кейін біріншіден Аллаһтан қорқам. Өзіңізді қалай тиясыз? Өзіңізге мүмкін ұнап қалса біреу сыртта жүре жатыр. Менің өз семьям бар ғой, соны мен тиямын ғой. Бала шағам бар, әйелім бар дегендей сияқты. Осы мен тиылады ғой барлық нәрсе. Отбасылы адам болғаннан кейін ол солай болады да. Ал енді біз адамбыз, нәпсіміз бар. Оны тыю үшін мен күнделікті Аллаһтан тілейтін заттарым бар. Мені жамандықтан сақта, мені зинақорлықтан сақта, мені көре алмаушылықтан сақта деп. Аллаһ мені сақтамаса, мен ешкім сақтай алмайды. Әйтпесе әлсізбіз ғой, сен де, мен де. Тем более ер адам көшеде әпәдем әйел келе жатса, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам сол үшін айтты ғой, бір қарау болады деді, екінші қарау харам деді, рұқсат емес деді. Көзің түседі, бірақ екінші рет қарауға дәтім бармайды. Мен енді өз басым сондаймын. Әйелдер көп сөйлейді, содан таяқ жейді деп бір сұхбатыңызда айтқан екенсіз. Иә. Осыны ашып айтыңызшы. Шынтып айтында солай ғой. Өзіңіз ұрасыз ба негізі? А? Өзіңіз ұрасыз ба? Қол көтересіз ба? Қол көтере аламын негізі. Негізі бар ғой, мынандай нәрсе бар да, Рауан. Өтірік болады да, қол көтере алмаймын деген еркектерге. Кез келген еркек, бірақ мен қол көтерсем өліп қалама деп қорқамын да, өйткені бір еркекке күшім жетеді, Аллаға шүкір. Енді әйел балаға ол не ол? Тіпті өзім кішкентай қыздарымды өсіріп келетін, ертең ол да біреудің келіні болады, біреудің әйелі болады. Мынандай нәрседе мен бір рет Керекуде, Павлодар жақта бір отырыста отырып қалдым, Құран оқуға шақырды да мені. Құдай тамаққа. Сонда өңкей бір 20 шақты апалар отырды. Сонда апаларға бір ән, білмеймін енді, мен Құран оқуға ретінде шақырғаннан кейін Құран оқыдым да. Содан кейін қарасам, анау төрде бір жерде қамшы іліп тұр екен да, қамшы. Не үшін іліп қойғанын мен білмеймін. Сонда бәріміз қамшыға қарап әңгіме кетті. Кезінде осы қамшыдан таяқ жеген едік, тағы да бүйткен едік, сүйткен едік деген сияқты. Ой деп ана жерде қамшы туралы, әр әйел, әр кемпір өзінің қамшы туралы әңгіме сүйтсе, бәрі қамшыдан таяқ жеген екен де, ең соңында білгенім. Сонда бір кемпір айтады, күлген жоқ, барлығы күліп не етеді, күлмей ана қамшыға қарап, тілімізден ғой, тілімізден ғой, біз өзіміз кінәліміз ғой деп, шалымызды осы қамшы ұстатқанына біз кінәліміз деді. Әйел адам сондай зат, ол шалы қайтқаннан кейін түсінеді көп нәрсені. Қолда бар алтынның қадірі жоқ. Иә, кейде қатты айтатыным бар, шаш ұзын, ақыл қысқа деп, менің анамды бар ғой, субханалла. Менің де анам әйел адам ғой. Бірақ сол анамның өзі айтады, балам әйелдерге көпсенбе, әйел, мен өзім әйелмін ғой деп айтады да. Сол себепті менің анам сөйтіп айтқаннан кейін мен әрине мен сөйтіп айтамын. Өйткені мен сондай отбасыда өмір сүрдім, сондай отбасыда өстім. Сол отбасыда әйелі күйеуін сыйлайтын жерде. Қай кезде әйелі еркегіне қарсы шыға береді? Ол қыз, ол отбасыдан әйелі шап-шап-шап-шап етіп күйеуіне қарсы шыға берген отбасыдан, әрине ол ана кішкентай қыз ертең өскеннен кейін өзінің күйеуіне шапылдайды. Сосын таяқ жейді. Ол мүмкін түсінер басында, бірақ кейін тоқпақ жегеннен о бастан түсінгені жақсы. Ана бір қызық әңгіме бар ғой, білесің ба? Естиді бәрі. Бір еркек әйелді алады, қызды үйленеді, сөйтіп атты ертіп, екеуі бірге үш жотадан өтейін деп жатқанда, бірінші жотадан өткенде аты сүрінеді, екінші жотадан өткенде тағы аты сүрінеді. Сол кезде бірінші сүрінген кезде жігіт бір деп айтады да,
Onun алдында мындай жагда келин кемпирден сурайт, сиздер эч убакта урушпайды экенсиздер, сиз эч убакта каршышпайды экенсиз атамызга, бирок биз урушсабыз, сиздерди кандай бир булай айткан кезде купияларыңыз бар ма, маган айтыңызчы деген кезде. Үс солай кеткенде жылкы бир сүрүндө күйөөм бир деди, экинчи сүрүндө эки деди, үчүнчү сүрүнгөн кезде атып турду да, аттан секиртти, мен сүрттү, кылышын алды, үч деп жылкынын басын шабып жиберди дейт. Сол кезде отагасы отағасы не істедіңіз деген кезде әйеліне қарап бір деп айтты дейді да. Содан кейін мен күйеуіме екі деп айтқызған жоқпын дейді. Сол себепті қатынды бастан, баланы жастан деген сол. Өткені ер адам өзі әйел жаратылыстан еркекке бағынышты. Жаратылысы мен ол фитра дейді ғой, жүректі Аллах тағаласы жаратқан. Былай ұстамасаң ол қиын. Ез еркек болғым келмейді мен. Иә, еркектер ез болмасын деп айтып жүресің үнемі. Постарыңызда басқасын. Ез болмау үшін не істеу керек енді? Ез болмау үшін мына біз еркектер әкелер ұлымызды тәрбиелеуіміз керек ез болмау үшін. Қазір әкелер балаларын тәрбиелемеді ма? Болды ол, үміт кетті. Ол ез болады бәрібір. Өйткені Алла Тағала Құранда да айтады. Тақуалар тақуаларға дейді, зинақорлар зинақорларға дейді. Ол солай да, ол сен с кем поведешься, того и наберешься. Сен өзің қандай болсаң, сен жаныңа сондай қатын табылады. Сен өзің әлжуассың ба, сен бәрібір ертең патка болып, ез боласың. А мен көптеген еркектерді танимын, мен мысалы кешіріп қой, Рауан. Телефонмен әйел звондаған кезде өзі қалай тұрып кетіп, алло, иә, мен иә деген кезде тепсе темір үзетін жігіттер, 3-4 жігітке күші жететін, бірақ әйеліне күші жетпей қалып, осында ұятқа батқан еркектерді талай көріп жатырмын. Білмеймін енді. Бұл үлгіде жоқ, ауыз біршілікте емес, тәрбиеде. Мен бағанаға айтып отырмын ғой, күйеуі әкесі үнемі өзінің шешесінен әңгіме естіп жатқан отбасынан қандай еркек шығады, Рауан? Одан еркек шықпайды. Енді көше тәрбиелі, бір қасында бір жақсы ағалар пайда болып, оған бір уағыз насихат айтып, түсіндіріп, білмеймін енді сондай бәрін істеп практикада көрсетіп сондай болмаса ол қиын. Мен саған айтайын шыны керек, мына қазір біз зиялы қауымбыз, ақындар, жазушылар біз білетін, иә, солардың отбасына кіретін болсаң балалары не қазақша сөйлемейді, біріншіден өзі ақын жазушы, не үйлеріне барсаң үйлерінде ес әйелдерінің сөзінен шыға алмайды. Тіпті үйде екі холодильник, әйелінің өзінің холодильнигі бар, еркегінің өзінің холодильнигі бар. Бірақ көшеде шыққан кезде міне қазақтың беткістер азаматы деп өзін жариялайды. Бәрі сөйтіп біледі оны. А шын мәнінде үйінде ондай емес. Қазақ, мен өз басым қазақ болғаннан кейін, ол далада да, үйде де бірдей болу керек. Сол кезде сен былай айтқан кезде 200-лік деген нәрсе сол ғой. Оны және бар ғой, оны жасыра алмайсың. Үйіңе қонақ келген кезде білінеді сен кім екеніңді. Үйіңе келген кезде. Менің кейбір таныстарым бар, үйіне барғым келмейді. Өйткені мен білемін оның үйде кім екенін. И барғым келмейді, көңілің де түседі. Барсаң қас қабағына қарап, әйеліне жалтақтап тұрған кезде енді ол білмеймін, мен үшін өте төмен жағдай, өте ездің езі ғой. Ал енді дінде жүргендердің арасында осындай проблема бар ма? Бар, неге жоқ? Әлде оларда бір ауызбіршілік па? Жоқ. Хиджап киетін мысалы әйел адамның. Мен сізге айтайын, кейде орамалдағы иә әйелдер болсын, ол ана қарапайым орамал кимейтін әйелдерден де асып түсетін әйелдер бар мінезімен. Ол мәселе орамалда емес, ол өзім нарауаннан түседі. Орамал, дін деген ол сол адаммен Аллахтың арасында қарым қатынасы. Бірақ мәселе күйеу мен әйелдің арасында қарым қатынас қандай. Мен Аллахтан қорқам дейді, бірақ күйеуіне қаршыға қорқпайды. Енді соны олар құйып өсу керек қой, мысалы оқиды. Ол қайдан құйып өсу дейді, алдыға шығару керек дейді. Үйдегі тәрбиесі басқа болды ғой. Ол ана әбден қалыптасқан тәрбиені ол дінмен бір сәтте өзгерте алмайды, оған уақыт керек, оған кәдімгідей. Және де оған жақсы сондай оны сындыра алатын еркек керек.
Onu tәрбиелеп алатын еркек керек. А бізге қандай? Бізге үйленген кезде, әйеліміз келген кезде қалыптасып қалған тәрбиенің бүкіл қаймағын шыбаған адам ғой, келеді ғой. И оны сен өзгертіп көр. Сіз жұбайыңыз таңдаған кезде қандай мен? Мен әкешім таңдады, мен таңдаған жоқпын. И мен өкінбеймін. Сіз жаңа қой бақтым дедіңіз ғой, балалық шақта. Қазір үйіңізде тауық, үйрек бағасы? Тауық үйрек бағам, бірақ қазір жоқ, осымен көктемде қайтадан бастаймын. Өйткені менде ауылым дұрыс болмады, қазір ауылымды дұрыстырдым. Хобби ма, қандай, не? Бұл тек қана бал, мен біріншіден маған ұнайды. Екіншіден балаларыма бір еңбекке баулуы. Менің қазір 8 жастағы ұлым бар, Ибрахим деген. Сол 4 жасында мына үйді салып, анамына өзбектер жұмыс істеді, сол ауылда көп деген адамдар үй салып жатты. Сол бір күні мен айттым, балам, мына 4 жаста ғой енді. Мына үйректер бар, тауық бар, соның жұмыртқасын сатсаң болады 30 теңгеден, 20 теңгеден. Соны алып өзің керегін ал. Еңбегі ғой енді. Мен еңбекке үйреттім. Саудаға, саудада береке бар, пайғамбар айтады. Сөйтіп жүріп бір күні өзбек есік қағады, есімді есін. Өзбек ағай, ассалаумағалейкум, уалейкум ассалам. Менің үйрегім қайда дейді маған? Мен қандай үйрек? Міне 3000 теңге үйректі бересіз бе дейді. Өй, мен үйрек сатпаймын, мен жұмыртқасын жарайды ал. Жоқ, сіздің ұлыңыз жаңа үйрек сат жер дейді. Сөйтіп баланы саудаға үйретемін деп ол бүкіл менің үйректерімді сатып жіберді. Сонымен айттым, балам, бұны сатуға болмайды, жұмсатсаң жұмыртқаны сат. Мен тек қана балаларды еңбекке баулу үшін ең басты мақсат. Екіншіден маған ұнайды, өйткені скворечникте қалада бір үйде, бір квартирада отырғаннан жер үйде тұрып далаға әйтеуір бірдеңе істеп еңбектенсең жақсы. Бала тәрбиесіне мен өте қатты жіті қадағалаумен қараймын, өйткені бұл менің болашағым, бұл менің абыройым, бұл менің ертең Аллаһтың алдында жүзімді қарап ет, немесе жүзімді жарық қылатын балаларым. Мынандай нәрсе бар ғой, әкенің жақсылығы балаға 40 жыл азық дейді, қазақ айтады. Мен өзімнің азығымды тастауға бүкіл амалымды жасап жатырмын. Мінезіммен болсын, ісіммен болсын, бүкіл абыройыммен болсын. Ал енді сол бала, ертең менің балаларым өсіп келе жатыр, менің деңгейіме жете ме, немесе менен асып кете ме, ол енді менің тәрбиеме байланысты. Мынау Құнанбай баласына Абайға сұрақ қояды. Сұрақ қояды, айтады, Абай дейді, сен менен оза тудың ба, жете тудың ба, кері тудың ба дейді. Сол кезде Абай ойланып отырып, Абай өзің біледі ғой кім екенін, сонда оза тудыған шығармын дейді. Қателестің балам дейді, сен маған жете тудың, менен оза алмадың дейді, жетпедің сен кезіңше маған дейді. Сол неге деген кезде, менен оза туу үшін дейді, мен сияқты бала тауып ал, сол балаң Абайдай болсын дейді. Өз мақтап отырды. Яғни бұл балалар сенің инвестицияң. Осы дүниеде де мұсылман болсаң, ақыретке де. Сол себепті мен балалардың тәрбиесіне өте қатты назар аударамын. Өте қатты. Мен ол жағынан қаталмын, керек кезінде мейірімдімін, иә. Бірақ тәрбие мәселесінде өте қаталмын. Маған үйде кейде қонақтар келеді. Келген кезде, сіз кетіп бара жатқан кезде балаларыңыз қандай тәрбиелі, көп сөйлемейді, сонда ана ушу болмайды, ана мынау бала көп қой дейді. Сонымен мен айтамын, бұл сіздер келгенде ғана осындай деймін да, сіздер кеткеннен кейін мына жерде қазір Хиросима, Нагасаки болады. Біздің менің тәрбием соған ғана жетті әзірге деп айтамын ғой. Бала тәрбиесі қиын негізі, оңай емес. Өйткені әр бала әртүрлі, әр балаға әртүрлі подход. Біреуді көтенінен ұрып қойып тәрбиелейсің, біреуге ақылмен айтасың, біреуді алдап тәрбиелейсің былай айтқан кезде, жақсы жағынан. Біреуге бір сыйлық беріп тәрбие. Сол себепті әр бала әртүрлі, бес саусақ бірдей емес. Сонысы. И және де менің басыма жеткені, түсінгенім, қызды тәрбиелеу өте қиын. Не ұрыса алмайсың, не ұра алмайсың, ұлды болсын бір ұрып жібересің ғой, қызға үйте алмайсың ғой. Не істерін білмей қаласың ғой қызға. Ренжіген кезде екі күн десе мен сөйлеспей қалатын кездер болады. Оны барып өзің иттей болып кешірім сұрап, қызыммен енді қыз деген қиын екен, шынымен де қис қабырғадан жаратылды деген рас екен. Оны тәрбиелеп өсірген, соны салихалы қылып өсіріп тұрмысқа берген адам, пайғамбар сол сен оған жәннат болады дегені бекер емес. Өйткені шын мәнінде ұл баланы тәрбиелегеннен қыз баланы өте қиын. Мен осы нәрседе мен барынша қазір бүкіл өзімнің, былай айтқан кезде, болмысымды салып жатырмын.
Енді бір жерде қолымнан келіп жатады, кемей жатады. Бірақ енді әсте-әсте ғой бәрі. Сіз енді асыл арнада істедіңіз кезінде. Сол арнада жүрген кезде көпшілікке танылдыңыз. Жақында асыл арна жабылды деді. Өз ойыңыз. Асыл арнада мен 9 жыл жұмыс істеппін. 9 жыл жұмыс істедім. Бүкіл менің бойымдағы қабілетімді мен беруге тырыстым. Ол жақта біреулер ойлауы мүмкін, бір зарплата мықты, 500 мың, миллион ай сайын. Мен көбісі ойлайды, мен бір мен бір үлкен джиппен жүреді, бай адам. Жоқ, ешқандай бай емеспін. Мен зарплатам 70 мың, 80 мың, кейін 100 мың, 150 мыңға әрең көтерілді. Сөйтіп-сөйтіп біз жұмыс істедік, менде зарплата бәрі біледі, бәрі көз, асыларын зарплата үлкен болған жоқ. Бірақ мен үлкен энтузиазммен дейміз ғой, Аллах разылығы үшін, Аллахтың разылығын табу үшін мен бүкіл күш-жігерімді салып жұмыс істедім. Оған сол жерде жұмыс істеген адамдар, басшылық та, сол жерде жұмыс істеген қарапайым халықтың өзі осы сөзім дәлелдей алады. Мен оны спокойно, былай айтқан кезде сенімділікпен айта аламын. Ол бір. Екіншіден, әрине өкініш басты, асыларына жабылып жатыр деген кезде. Құран оқылмайды, хадис айтылмайды, дінді айтқызбайды. Тек қана тәрбие, отбасылық, ана қадыры, ата қадыры деген сияқты. Сондай бір социальный, бір бағытта ғана жұмыс істейтін канал болып қалды тәлім тебе. Кейін бірақ енді халық арна деген муфтияттың каналы ашылып жатыр деген кезде бір қуандым. Әйтеуір дін жайылатын болды ғой, әйтеуір тоқта қалмайтын болды ғой деп соған жүрегім жылып қалғаны бар рас. Мұхамеджан Тазабекке ұқсататындар бар ма сізді? Екінші Мұхамеджан деп айтатын. Үлкен әңгімелеріңіз кейбір тұстар ұқсайды, жаңа посттарыңыз сол бағытта, бір бағыттарыңыз бір секілді. Жоқ, енді бір терінің пұшпағын илеп жатқаннан кейін ұқсаймыз ғой, өйткені барлық мүдде дін, ұлт, ел, қазақ, алаш, қазақия. Осы нәрсені айтқаннан кейін әрине бір-бірімізге ұқсаймыз. Сен қазір повар бол, мен де повар болайын, екеуміз ұқсаймыз ғой. Сол сияқты ғой, екеуміз бір терінің пұшпағын илегеннен кейін ұқсап жатамыз. Бірақ мені сен ұқсайсың деп ешкім айтқан жоқ. Айтпаған да жақсы шығар. Мен өз басым мен адаммын. Ол өз басы адам, тұлға бөлек. Мұхамеджан Тазабеков сіздің өміріңіздегі орны қандай? Орны ерекше. Ол кісіні өз басым, Аллах разы болсын, жақсы көремін. Ол кісінің себебімен мен қаншама қажылыққа барып келдім. Ол кісінің себебімен мен көптеген тәрбие алдым. Ағалық болсын, дос ретінде болсын, жалпы басшы ретінде болсын. Көп нәрсенің пайдасын көрдім деп ойлаймын. Мына айтады ғой, су ішкен құдығыңа түкірме дейді. Мен тіпті түкіретіндей жағдай болса да мен еш уақыт түкірмейтін едім. И түкіретіндей жағдай болған жоқ. Сол себепті ол орта, ол жердегі басшылық, әсіресе Мұхамеджан Тазабек ағамыз, мен ол кісіге тек қана алғысымнан басқа ештеңем жоқ. Неше рет болдыңыз Меккеде? Мен жалпы 4 рет Меккеде болдым, 1 рет Умрада болдым, кіші қажылықта, 3 рет үлкен қажылықта болдым. Осы тек қана асыл арнаның жұмыс барысымен барып, сол жерде ұштастырып қажылығымды да өтіп келдім. Енді парызыңызды мысалы орындаңыз, енді қажылыққа барыңыз. Жылда қажылыққа бару керек пе, қажет пе? Одан бір плюс бар ма? Мысалы айтайын, мен сені 4 рет көрдім ғой, Меккені, қайтадан барғым келеді. Мына бұл не себеп? Менің егерде қазір қаражатым болса, қазір-ақ кетіп қалатын едім. Өйткені сағынасың. Нағыз шын мұсылман құлшылық жасайтын ортаны сағынады. Әсіресе Аллаһтың сүйікті жері. Өйткені пайғамбардың бір хадисінде келеді, адамдарда дейді, Меккеге деген бір махаббат бар дейді. Соны көрген кезде ол оянады дейді. Соны көріп адам түсінеді, оны жай былай көрмей. Мен саған қазір бір мысалы, бір айтам, менің бір көршім бар, өте сұлу кісі, ана мынау деп қанша суреттесем де сен оны көрмесең басқа да, а көрсең мүлдем басқа. Сол сияқты Меккенің өзінің кереметтілігі бар. Ол жаққа бара бергің келеді. Егер де мысалы біреулер айтады, 20 рет мен қажылыққа бардым дейді, айналып кетейін, бара бер, егер де сен одан пайда тапсаң, рухани пайда, құлшылығыңды шыңдасаң. Әр қажылыққа барған сайын адам өзгермесе жақсылыққа, оның қажылығы қабыл емес деп есептей берсін дейді ғалымдар. Сол себепті адам жақсылыққа өзгере берсе, әрине жақсы. Мен одан қызғанбаймын, керісінше қуанам, қазағым бара берсін. Бір уақытта сол қажылыққа көп адамдарды апара бастады. Оның ішінде ақындар бар, өнерлі адамдар бар.
Көбі қажылықтан келгеннен кейін сол бұрынғы өмірін сүрді, сол қалыпты. Яғни қажылықтың ешқандай әсер етпеген ғой. Енді Рауан бауырым, қажылыққа барған кезде көбісі сол барып жатқан кезде намаз оқымай барады. Намаз оқ мүлдем тіпті дінді түсінбей баратындар да бар. Енді әрине оларға мүмкін бір жағынан әсер ететін шығар, әсер етпейтін шығар. Бұл ортаға тағы да байланысты. Сенің ортаң жақсы болса, ол ортаң сені түзейді. Ал оның ортасы арақ ішкіш, зина қор, казинода ойнайтын, үнемі темек, шылым емес анашамат, сонда шегетіндер білеміз ғой бәріміз. Сол орталардың барлығы. Шоу бизнесі бұлай жабасау. Әрине ол келгеннен кейін сол ортаға түседі, қайтадан бұзылады. Не мақсатта апарды сонда оларды? Зөйледау деген ой болды. Зөйледау деген деп ойлаймын өз басым. Мысалы мен ақындармен бардым осы бір жылдары. Алғаш умраға барған кезде. Солардың көбісі түзелді. Енді Аллах жүректі ашпаса сенің жүрегіңді, ол саған қажылыққа барып жатқан адам жүрегіңді аша алмайды ғой. Себебін жасады, біреуге себеп болды, біреуге себеп болмады. Қазір не істеп жатырсыз өзіңіз? Қазір A Production деген студия аштым осы жазда. Алтынбек деген Бектасов бауырымыз екеміз, досымыз, кезінде асларында істегенбіз. Сол екеуміз бірге ашып, қолымыздан келетін нәрсені жасап, әлеуметтік проблемаларды, діни проблемалар болсын, сосын тәрбиелік, ата-ана қадыры, былай айтқан кезде отбасылық мәселелер бар ғой, ерлі зайыпты болсын, әкенің қадыры, осындай тақырыптарды қамтып, соған арнайы видео сюжеттерді дайындау үшін ашқан едік. Біздің аудитория мүлдем исламды түсінбейтін, немесе енді-енді түсініп келе жатқан, сондай жастарға арналған. Сізден енді тәуір блогер шықты, ал имам шығатын еді? Имам шығатын еді, иә. Неге бармадыңыз? Мен жақсы имам болатын едім деп айтсаң. Енді имам болғанға, мен имамдармен талай жұмыс істедім ғой. Қалжың ғой енді, бірақ бір имаммен таңертеңнен кешке дейін бірге жүруге тура келді. Сонымен жүргеннен кейін кешке қарап отырып, намаз оқығаннан кейін шай ішіп отырдық та айттым, бауырым, имам болғың келмейді мен дедім да, жұмысың өте қиын екен. Кәдімгідей сен участковый сияқты екенсің ғой деймін да, таңертеңнен кейін 100 адам келген шығар өзінің проблемасы. Мені күйеуім ұрып кетті, менің балам жоғалып кетті, менің балам ішкіш, мені бүйтіп кетті, анау енем мынандай. Ол имамға қатысы қанша деймін да, бірақ сол имамға келеді бешаралар. Ақшам жетпей жатыр, наным жоқ. Сонымен бәрімен жұмыс істейді. Мен миым ашып кетті кәдімгі имаммен жүріп. Мен айттым, имам болғым келмейді, имамдықпын, құдай сақтасын дедім ішімнен. Сол себепті имам болу оңай емес. Бірақ мен ойлаймын, егер де мен имам болсам, мен имам болар едім. Бірақ үлкен жүкті, ауыр жүк, өте ауыр. Жалпы халықпен жұмыс істеу қиын болғаннан кейін. Сосын жауапкершілік бар. Жауапкершілік бар. Мешітке барған кезде адамдар Құран оқытуға жәшікке салады ақшаны. Кейбіреулері жаңағы Құран оқыған кісіге береді. Берген дұрыс па ол кісіге? Мен өзім не істейтінімді айтайын ба? Мен мешітке және имамдарға ақша бермеймін. Мен кедей кепшікке беремін. Егер де бір имам айтса, қай кезде беремін? Егер де бір имам айтса, бауырлар жұма намазында, мешітке осындай нәрсеге зат жетіспей жатыр, соған ақша жинау керек еді деп айтса, сол кезде мен беремін. Өз жеке басым барамын да, міне, менен деп беремін. Немесе мен осындай нәрсені жасаймын бала шағаммен. Мешіттерге барған кезде кейде шыны керек дәретханаға барсаң, бір қағаз таппай қаласың ғой, туалетінің бағын, сабын таппай қаласың. Мен бала шағаммен аламды, сол кезде барып мешіттің дәретханасына барып салып кетемін. Мен не үшін, мақтану үшін емес, басқаларға бір насихат болсын деп. Ал бірақ мен, егер де мен садақамды бергім келсе, мен кедей кепшікке беремін. Ал кедейлер қазақ елінде былай. Жәшікке түскен ақша ол мешіттің кем-кетіктеріне кете ме әлде? Иә, квартплатасы бар, аренда, свет бар, анау мен айтайын, кішкентай ғана мына біздің Райымбек ауылындағы мешітке ай сайын 50-60 мың кетеді квартплатасына. Суы бар, бәрі счетчикпен, газы бар. Мен мысалы жай ғана газовый отопление ғой үйлерімізде, көбімізде. 4-ке қойғанның өзіне менде 20 мың шығып кетеді айына. Ауыл мешіт қой. Мешіт сен барған кезде жып-жылы мешіттің ішіне кіргің келеді, бірақ төлегің келмейді. Әрине оларға көмек береді, садақаны беру аямау. Мен просто өзім айтайын, өзімнің жеке басым мен осылай жасаймын.
Егер де мен бір жерден естісем, мешітке жетіспей жатыр десем, қолымдағы барымды беруге тырысам. Ол нормал нәрсе. Имамдар содан өздерінің үлесін, өздерінің ақылары бар, зарплатасын алады, бөледі. Уже муфтияттың өзінің бөлетін нәрселер бар шығар, мен білмеймін ғой. Оның кухнясына кіріп көрген жоқпын. Бірақ менің білетінім егер де қарапайым иман келіп сіздерге бір уағыз насихат айтып Құран оқыса, оған бір 5000 теңге қолына ұстата салуға ешқандай проблема емес. Өйткені бешарада не зарплата жоқ, іштеңесі жоқ, тек қана осы Құран оқумен ғана. Біреулерде Құранды сатуға болмайды дейді. Ол Құранды сатып жатқан жоқ, ол сіздерге уағыз насихат айтып жатыр. Ол сіздің дініңізді мына жақта ұштастырып, дініңізді жайып жатыр. Сіз балаңызды сол мешітке беріп жатырсыз. Оның ақысы бар, ол қалай өмір сүреді ол? Онда бала-шағасы бар, онда семьясы бар. Егер де зарплата мемлекет төлеп жатса, оның другое дело, басқа әңгіме. Оған ешкім ештеңе беріп жатқан жоқ. Сол себепті ол ешқандай әбестік емес бергеннен деп ойлаймын. Сіздерге ағалар көмектесе ме? Маған ба, лично ма? Қай жағынан? Енді мысалы сіздердің достарыңыз арасында өте былай айтқанда состоятельный кісілер көп, өте көп. Олар жаңағы мысалы көп жағдайда көмектесіп жатады, қол ұшын беріп жатады. Сізге көмектескендер бар ма? Көмектескендер болды, иә. Бірақ қазір мен ешкімнен көмек сұрамаймын. Сұраған кезде менің ол достарым ғой. Мен ең әуелі мына көп халықтың проблемасы бірінші адамнан барып сұрайды, сосын болды. Мен бірінші Аллахтан сұраймын. Аллах маған жәрдемдесін. Кейде мына үйімді де салдым, жерімді де алдым ғой. Көп жағдайда әрине өзімнің еңбегім, оны өтірік айтпаймын. Сосын әрине бауырларым бар, көмектесті. Өйткені мен бағана асыларымдағы зарплатама мен бұл үйді сала алмайтын едім. Нереально. Даже бұл жерді мен мысалы жер алған кезде менде Nissan Bluebird деген машина болды. Соны 4000 долларға саттым да, 4000 долларға саттым да, 5000 долларға сол жерді таптым. Ақшам жетіспегеннен кейін досым атын айтпай қойын, жария болып кетер. Ақшам берді де, сол 5000 долларға маған жер алып берді. 1000 долларын үстіне қосып. Соның кейін бір екі аптадан кейін машинам жоқ қой менің, жер алуым керек болды. Жаяу жүрмін, автобуспен жүрмін, жұмысқа барып жүрмін. Соның бір күн автобуста келе жатсам, досым звондайды, Ардақ қайдасың? Осында осында келе жатырмын жұмыс жаққа. Сен машина алдың ба дейді. Айналайын өткенде ғана машина сатты. Мен жер алдым ғой, білесің ғой машина алғанымды. Алған жоқ екенімді. Сөйтіп маған соғып кете аласың ба бір екі сағат? Жарайды, соғып кетейін деп соқтым. Сол кезде маған шкафынан 4000 доллар маған берді. Мен Ардақ өзім көлік сатып аш деді. Мен жоқ алмаймын, керек емес десем, жоқ ал. Саған машинамен жүру керек, бала шағам бар, үйіңді болашақ саласың деп осындай бауырларым бар, Аллаға шүкір. Сіз енді көп балалы әкесіз. Жалпы қазір пайда қай жерден келіп отырсыз енді? Жұмыс істемейсіз. Жұмыс істемеймін. Ресми еш жерде. Алла, осы сұрақты қоймай қойып жіберген. Енді біріншіден Инстаграм. Инстаграм бұл, егер де сен көп подписчигің болса, ол пайда әкелетін нәрсе негізі. Дұрыс пайдалансаң. Пайдалы нәрсеге. Өтірік айтпаймын, содан да кейде тиын тебен түсіп қалады. Бірақ менің A Production студия маған ешқандай ақша әкеліп жатқан жоқ. Ешқандай. Бір екі бір тірлігім бар, оларды айтпай ақ қойсам бола ма? Кішігірім өзіме наныма жететін нәрселерім бар. Былай басқа табыс менде жоқ. Ресми бір жерде официально жұмыс істеп, мемлекеттік тағы да басқа деген ондай жерде жоқ. Пайызға ақша алмайсыздар принцип? Жоқ. Ол харам. Дінде харам болғаннан кейін мен оны жоламаймын. Неге деген кезде бар ғой, мына қорқынышты нәрсе бар. Осы Абдығаппар Сманов ағамыз қайтыс болды ғой. Сол тірі кезінде мынандай сөз айтқан еді, пайғамбардың хадисін айтсам бола ма? Пайыз процент. Проценттің ең күнәсінің ең 71-73 бір хадисте келеді, 70-тен аса күнәға бөлінеді. Соның ең азы пайызының ең. Анасымен зина жасағанмен тең дейді. Осыны Абдығаппар Сманов айтқан кезде тіпті басқа имамдар да оған қарсы шығып, халық оған қарсы шығып, сен не айтып отырсың деп. Ол пайғамбардың айтқаны ғана айтты, болды. Қаншалықты ауыр күнә екенін айтты. Енді мен соны біле тұрып, мен қалай аламын мен оның парызды? Мен өмірімде алып көрген жоқпын, алмаймын да. Алла сақтасын одан. Және де кім алып жатыр? Сол себепті ипотекаға үй аламай отырғандар көп мысалы, сіздердің достарыңыз арасында, мысалы.
Болды. Бірақ мен мысалы қаншама, иә. Бірақ олар жер алып үй салып отыр ғой. Және сонша қиындықтан өтіп отыр ғой. Қиындықта анау қиындық емес пе? Анаң мен жинап жасап қиын ба? Қиын, күнәға бату қиын ба? Қиын. Қаншама 20 жылға қораға кіру қиын ба? Қиын. 4 есе, 5 есе артық төлейді. Қиын ба? Қиын. Процентін страшны қарасаң, пинясы бар. Ол бешара ананың бәрін күнделікті адам өмір сүрмейді былай айтқан кезде. Құл болады ғой былай айтқанда. Қазақтың бәрі қазір құл, осы кредиттен құл болып кеткен. Мен күнделікті осы Инстаграмда айтатын, айналайын қазақ, құл болмаш, алмаш, өзімен өзің болшы деп. Мен құл емеспін, мен тек қана бір Аллаққа ғана. Оны алмаса енді қалай күн көреді, кейбіреулер соған мәжбүр. Мен көріп отырмын ғой енді. Мен көріп отырмын. Мен қаншама бауырлар секілді ақылды емес. Жоқ, мәселе ода емес. Мен қаншама қарапайым Павлодарға барш, менің көптеген туыстарым бар. Малы мен, үйдегі жұмысы мен жүр. Бірде бір кредит алмайды. Қарапайым өмір сүріп отыр. Балаларым бәрі институтта оқып отыр. Бірақ ешкім кредит алып отқан жоқ. Өмір сүруге болады. Адам өз-өзін алдайды сөйтіп. Міне қазір міне қомақты 20 мың доллар алады. Мен сосын бар ғой, миыма сыймайтын нәрсе. Белгілі бір уақытта бай сияқты сезінеді өзін. Иә, сосын бітті, қора құлы болады. Құл деген страшный енді. Сондай құл болады. Бешара сондай бір жағдайға түседі, мүсәпірлік жағдайға. Мен бір адамдар түсінбеймін, той жасау үшін кредит алғандарды. Мынау пандемия деген рахат болды, негізі жасыл той бітті. Менің ең арманым орындалды бар ғой, шыны керек. Той жоқ та, альхамдулилла. Қаншама сұраптар. Сіздің енді біраз достарыңыз жұмыссыз қалды ғой. Тойда жүрген достарыңыз көбейді ғой. Әншілер. Мен саған айтайын ба? Менің бір досым бар да, ақын да. Өзі тамада қазір саудамен айналысып жатыр. Саудамен айналысады. Жеміс жидек сатып, иә. Содан нәпақасын көріп отыр. Аллах тағала бүйтіп сынап, сөйтіп алып, илеп-илеп басқа нәрсеге қойды. Мынадан қарағанда мынау жақсы. Өзі үшін жұмыс істейді де, біреуге тәуелді емес. Пожалуйста, кредитсіз өмір сүріп отыр. Ешкімге ешкім тәуелді емес. Менің бар ғой ұйқым тыныш. Ертең 30 келеді, мен біреуге ақша беруім керек деген менде проблема жоқ. Аллаға шүкір, одан жоқ. Неге? Өйткені мен өз-өзімді, өзім Алланың қалауымен сақтап отырмын. Мен бармаймын, алмаймын болды. Принципиально. Біріншіден мен Аллаһтан қорыққаным үшін. Екіншіден ол үлкен күнә үшін. Үшіншіден просто қазақты құл қылып атқанына мен жүрегім ауырады. Басқа да сізді толғандыратын, ашындыратын нәрселер бар ма? Және көрермендерге не айтасыз? Ашындыратын нәрсем көп. Қазақ бір болса екен деймін да. Қазақ бір болса екен. Бір емес. Руға бөлініп жатыр. Трайбализммен страдает. Жүзге бөлініп жатыр. Қазақта жүз деген жоқ еді ғой. Орыстар ойлап тапқан жүзді. Қазақта ру деген болған тегін білу үшін. Осының себебінен қаншама қазақтар жұмыстан айырылып жатыр, қаншама қазақтар жететініне жете алмай жатыр. Одан кейін мына связь деген нәрсе қазақтарда құртып жатқан нәрсесі, ең қиын нәрсесі сол. Блат дейміз ғой, мысалы сен Рауанды танимын, мен сені қоямын, ананы танымай қоймаймын. Ал негізі ол анау маман, Рауан маман емес. Осы опық жейді. Мен бір бауырымды білемін да, жұмысында тек қана басқа ұлттар жұмыс істейді, тек қана қазақ жұмыс істемейді. Соны мен енді қазақпын ғой, деп бауырым неге қазақтан алмайды жұмысқа? Неге аналарды аласың? Қазақ, шаршадым қазақтан деді ғой. Интригасынан шаршадым дейді. Мына интрига деген мынау биліктен бастап бар ғой, төменгі таксист халықтың өзіне, иә, қарапайым. Бәрі де интрига. Сол интриганың себебінен алаштықтар өліп кетті. Ол қолдан жасалатын нәрсе. Мен осы айтқан кезде интригадан шаршадым деген кезде оны құп. Депутаттарға дауыс бердіңіз ба? Жоқ, бергім келмейді. Сол өйткені бәрі өтірік. Оны ешкім мүмкін өйтіп мен сияқты айта алмайтын шығар, айтып та жатқан шығар, маған бәрібір. Бірақ бәрі өтірік. Кімдерді көргіңіз келеді мінберден сіз? Қай азаматтар лайықты? Мен қазіргі Қасым Жомарт Тоқаев билікте отыр ғой. Ең қатты қуанған мен шығармын, Қасым Жомарт ағамыз президенттікке отырған кезде. Білмеймін неге екен, бірақ сол кісі маған бұрыннан бастап симпатизировать ететін. Ол мен бірге кешіріп қой, көтке кіру тағы да басқа әңгіме емес. Қазір жақсы айтсаң, көтке кіру басталады ғой әңгіменің бәрі, ондай емес. Шын ниетім, шын ықыласым. Ескерткіш орнады деп айтсаңыз, депутат болып кетесіз.
Өткенде есіп соған күлкім келіп. Енді ол енді шілей кетіп қалған, енді Алла сақтасын, ол дұрыс емес. Жалпы әр нәрсенің өзінің орны бар. Мысалы, мен сені сыйласам, өзім үшін сыйлаймын. Ал бірақ біреу сыйласын деп мен ондай емес. Бізге қазір бар ғой. Мына 50 жылда ел жаңа дейді ғой. Қазір 30 жыл өтті ғой. Мына 90 жылға дейін туған балалардың барлығы, мына менен басы құлдық санадамыз әлі күнге дейін. Мына 90 жылдан кейін туғандардың бәрі құлдық сана жоқ. Мына қазір мен балаларымды өсіріп келатырмын. Құлдық сана мүлде жоқ Рауан. Мүлде жоқ. Ешкімді пысқырмайды. Мен қазақпын деп көкірегін ұратын жастар келе жатыр. Әлі бір 20-30 жыл керек қазақ әлі еңсесін көтереді. Мен бір нәрсеге таң қаламын да Рауан, осыған тағы қалың жылтатын нәрсе, қысқаны айтайын. Менің бауырым Москвада отырады. Домодедово ғой деймін. Шетелге Еуропаға ұшып бара жатыр. Сол кезде маған звондап жылап тұрып айтты. Ардақ деді, бізде егемендік жоқ деді. Неге десем, үш күн болды күтіп отырмын деді. Маған Еуропаға виза берме. Шенгенский виза бар емес пе десе, жоқ деді, ондай емес. Официально журналист ретінде бару үшін саған Москваға рұқсат береді деген кезде мен жағамды ұстағам. Біз осындаймыз да. Не себеп? Өйткені бірге алмай жатыр қазақ. Мен кеше ғана прямой эфирде айттым, біз қазір мына Ресей мен әңгіме отыр е, жер мәселесінде. Әлі күнге дейін қазақ бірге алмай жатыр. Кешегі алаштықтар қайда? Алаш деп жүрген адамдар неге шықпады? Никоновқа, Федоровқа неге шықпады? Неге айтпады? Анау миллион-миллион подписчиктер бар, вайнерлер, әншілер, ақындар неге шықпады, неге айтпайды? Кімнен қорқады? Никоновтан қорқа ма? Шығып алып жалауды көтеріп атпен секіріп жүр мысалы. Маған ұнамайды мұндай нәрсені. Бір жалған өтірік әңгіме сияқты да. Шығып айтсын, кейін сосын Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі заявление жасады. Айтыңдар, блогерлер, тағы да басқалар, журналистер заявление жасап айтыңдар, видео контент жасаңдар деп айтты ғой өзі, білесің ғой. Неге айтпайды? Мысалы, Қасым Жомарт Тоқаев сол кезде өзі қынжылған шығар, кеше ғана секіріп жүрген, ойбай қазақ деп жүрген адамдар неге шықпады, соған қынжылған шығар деп ойлаймын өз басым. Осында жеме-жемге келген кезде шықпайды. Біз ертең е, елімізге күн туса, біз мына түркке сенеміз е, туран деп қоямыз. Өзбек, қырғыз, Әзірбайжан, е, жақсы, бәрі түркі тілдес қой. Жеме-жемге келген кезде Рауан, бізге ешкім көмектеспейді. Бірақ біздің кейбір азаматтар көмектесіп жүр. Мысалы, Жусан операциясын естіген шығарсыздар, Сириядан оралып жатқандар. Солар жайында не айтасыз және қандай кеңес бересіз оларға? Жусан операцияны елден алып келіп жатқан ба? Алып келіп жатқан, иә. Ол Қасым Жомарт Тоқаевтың тұсында басталды осы нәрсе. Ол өте жақсы нәрсе. Өйткені адасушы топтар өте көп. И оларды қайтадан елімізге қайтару ол үлкен жұмыс. Сосын саясатты жүргізу осындай қаншама қандастарымыз кетті ғой сол жаққа, жынды болып, иә. Сөйтіп олар енді барып сол жақтың былығын көргеннен кейін қайтайын десе қайта алмайды да. Сол кезде Жусан операция керек болды. Және де қайтарып жатыр. Мен екі қолыммен. Енді олардың миылары тазарды деп ойлайсыз ба әлде бір тағы? Көз алдыңда сенің әйеліңді зорлап жатса қалай сен таразарасың? Көз алдыңда сенің ұлыңды атып кетіп жатса, көз алдыңда сенің күйеуіңді өлтіріп кетіп жатса қалай сен тазарасың? Оған жылдар керек, мүмкін мүлдем тазармайтын шығарсың. Психикасы өзгергенде олардың. Бірақ мен қолдадым ол операцияны, дұрыс істеді деп ойлаймын. Өйткені ондай құйтырқы жерлерге, жаман жерлерге адамдар. Сіз танитын біреулер бар ма сонда? Жоқ, ондай жоқ. Кетіп барғандар арасында жоқ па? Бұрын бір таныс болып? Ондай жоқ. Жақсы, рахмет сізге. Біраз әңгіме айтылды. Айтарым осы енді, менің басы қазақ бір болсын. Біріңді қазақ, біріңді өз болмаса істің бәрі осы. Осы нәрсені ұстанса болды. Қазақ біріксе, қазақты ешкім жеңбейді. Қазақтың жеңіліп жатқаны бірікпейді жатқандығында. Сосын сатқындығында. Рахмет келгеніңізге. Сіздерге рахмет. Иә, бүгін бізде қонақта болған журналист, блогер Ардақ Байғабыл. Келесі жүздескенше.